Өзге тақырыппен жалғастырамыз. Бүгін қазақ жұртшылығы көрнекті ақын, Қазақстанның халық жазушысы Мұзафар Әлімбаевты ақтық сапарға шығарып салды. Мұзафар Әлімбаев 1923 жылы 29 қазанда Павлодар облысы Шарбақты ауданындағы Маралда ауылында дүниеге келген. Алғашқы өлеңі 15 жасында облыстық газетте жарық көрген. Одан кейінгі өлеңдері соғыс жылдарында республикалық, облыстық және майдандық газеттерде басылып тұрды. Ақын әр жылдары «Пионер» журналында, «Қазақ әдебиеті» газетінде бөлім меңгерушісі болды. Ұзақ жылдар «Балдырған» журналының бас редакторы қызметін атқарды. Мұзафар Әлімбаев 180 әнге өлең жазған, 64 төл тума және аударма кітаптардың авторы. Ақынның өзінің шығармалары да әлемнің 20 тіліне аударылған.